бағдарлама демеушісі Промебель компаниясы. Сіз үшін жайлы жиһаз. Ассалому алейкум, армысыздар, таңмен жарыса оянған біздің сүйікті телекөрермендер. Сіздермен бірге әдеттегідей арайлы таң бағдарламасы. Залог хорошего дня – это начать день с ТДК-42. Ведь просыпаться с нами легко, полезно и приятно. Доброе утро, друзья! Оставайтесь с нами! Дорогие друзья, мы продолжаем. В такую солнечную погоду дети обычно находятся во дворе. И тут каждая мама знает, что такое минута отдыха. Но как оставить малыша одного, чтобы он не пострадал? Ведь порой бывает опасно оставлять ребенка одного. Бұл тұғырықтан шығудың жолы бар, баланы бесікке бөлу, не болмаса манеж сатып алу. Ал манеж ол керек пе, оны тек қана сіздер шешесіздер. Ал біздің келесі бейне өзігімізде дәл осы манеж туралы айтатын боламыз. На самом деле ребенку манежи не нужны. Они нужны родителям, как и соски, подгузники, слинги и ходунки, чтобы облегчить себе декрет, найти время на домашние и личные дела, меньше уставать и радоваться жизни. Манеж может и сильно выручить, и стоять без дела, собирать пыль. Ребенок может не захотеть оставаться в нем, чувствуя себя там некомфортно. Его активность высока, и нужна вся квартира для исследования, а не малый ее клок. Однако, если ваш малыш любит рассматривать книжки и перекладывать игрушки, манеж ему станет местом для игр, в котором, к тому же, безопасно. Что ни говори, удобно. Ребенок занят, а значит, есть какое-то свободное время. Чтобы манеж ассоциировался только с положительными эмоциями, кладите его туда, когда он максимально спокоен, сыт, настроен на игры. Если малыш капризничает, а вы его туда положили, чтобы успокоился, манеж станет местом наказаний, и уже вряд ли в другой раз он там будет спокойно играть. Біздің Орал қаламыз 400 жыл тарихы бар қала. Орал қаласында өз кезегінде Лев Николаевич Толстой, Даль, тіпті Пушкин де келген. Айтпақшы, Пушкин демекші, Орал қаламызда бәріміз білетін Пушкин атындағы музей бар. Поэт писал жене о том, как казахи славно его встретили и что он узнал много интересного. Более подробно о музее мы расскажем в следующем сюжете. Қойнауы қазынаға, тарихы тағылымға толы шахарымызда өткен күннен сыр шертер арнайы ғимараттар мен мұражайлар көп. Солардың бірі орыстың мықты ақыны Александр Сергеевич Пушкин атындағы мұражай. Орыс әдебиетінің көрнекті белгісі ретінде саналатын сәулет ескерткішіне саяхаттап көрсек. Музей 2006 жылы 3 қазанда ашылған болатын. Музейдің ашылуына екі президент қатысты. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев және Ресей Федерациясының президенті Владимир Владимирович Путин. Сонымен қатар Қазақстанда Пушкин жылы аталса, ал Ресейде Абай Құнанбаев жылы аталды. Яғни Ресейде Мәскеу қаласында Абай Құнанбаевтың ескерткіші қойылды, ал Орал қаласында Пушкиннің ескерткіші қойылды. Емельян Пугачев алаңында орналасқан және де авторы Мурадян. Мына жерде суретте, яғни осы музейдің ашылуы көрсетілген, бұл музейді ашқан Сара Танабаева болатын. Сонымен қатар бұл жерде, яғни Александр Сергеевич Пушкиннің Оралға келудегі жүріп өткен жолдарын көрсек болады. Және де Гуревтің картиналарынан Пушкиннің Оралға келу жолын көреміз. Сонымен қатар Пушкиннің құнды мұраларын қазақ тіліне аударған, яғни 19-20 ғасырларда көптеген ақын жазушылар болды. Соның ішінде жерлесіміз Ақмаржан Таубаева Пушкин мен Дала атты еңбегін Пушкинге арнаған болатын. Крылов Иван Андреевич, Владимир Иванович Даль, Василий Андреевич Жуковский, Тарас Григорьевич Шевченко, Плещеев Алексей Николаевич, Лев Николаевич Толстой сынды орыс әдебиетінің атақты өкілдері ат басын бұрған тарихи ғимараттың екінші залын тамашаласақ. Бұл үй атамандар үйі деп аталады. 18 ғасырдың соңында салынған үй және де ағаштан салынған бұл үй екі үлкен өрттен кейін, яғни қайта қалпына келтірілген. Бұл үйдің иесі Бородин Давид Мартемьянович арнайы Италиядан итальяндық архитектор Дин Мидоны шақырып қайта қалпына келтірген. Бұл үй екі қабаттан тұрады. Бірінші қабаты 12 бөлме, екінші қабаты 11 бөлме және де бір үлкен залы бар. Бұл үй сол жылдары Оралға келген аса қадірменді қонақтарды қонақ етіп күтуге және де Оралда сайланған атамандарды осында қонақ етіп күткен. Келесі Михаил Архангел ғибадатханасы. Бұл ғибадатханаға Пушкин келіп тағзым еткен және де тағзым етуші адамдармен тілдесу арқылы өзінің құнды дерегін толықтырған. 19-шы ғасыр тарихынан сыр шертер ғажайып ғимарат ұрпақ үшін өткенді ұлықтай түсіп, жылдар жылжыса да құнын жоғалтпай қызмет ете беретіні анық.
Летнее купание – самое долгожданное развлечение детей и взрослых. А знали ли вы, что это не только спасение от жары? Суға шомылу ол адам денесінің шынығуына өз септігін тигізеді. Соның арқасында қыс мезгілінде адамдар көп ауырмайды екен. Благотворное психологическое и физическое влияние купания на человека в реке, море, озере многие ощутили на себе. Плавание в открытых водоемах способствует не только оздоровлению и укреплению организма человека, но и продлевает его жизнь. Эти процедуры являются причиной множества положительных эмоций. Кто не мечтает жарким летом погрузиться в прохладную, освежающую воду открытого водоема, при этом ощущая прилив радости и счастья? Ведь говорят, что вода уносит отрицательные эмоции и восстанавливает силы, и это правда. Плавание можно рассматривать не только как вид спорта, но и как результативную терапевтическую методику. Это практически безопасное занятие физкультурой, поскольку в воде тело одинаково поддерживается со всех сторон, а также осуществляется равномерное распределение физических нагрузок на все суставы и мышцы. Купание и плавание относятся к наилучшим натуральным средствам, с помощью которых проводятся профилактики простудных заболеваний и происходит закаливание человеческого организма. Купание и плавание способствуют снижению веса, так как они ускоряют обменные процессы в организме человека и позволяют в максимально короткое время избавиться от лишних калорий. Более 500 калорий тратится за один час во время активного времяпрепровождения в водоеме. Если к купанию и плаванию в открытых водоемах прибавить еще солнечные ванны и пребывание на свежем воздухе, то польза от таких летних оздоровительных процедур будет весьма ощутимой. Құрметті көрермен, бүгін сіздер қаржылық қиындықтарға ұшырауыңыз мүмкін, сондықтан да ақшаны үнемдеңіздер, ешкімге шама келгенше қарызға бермеуге тырысыңыздар. Не стоит сегодня испытывать свой организм на прочность. Если у вас что-то не получается, не усердствуйте. Поберегите себя. Ал келесі айдарға кезек берместен бұрын, естеріңізге сала кетейін, біздің студия Промебель жиһаз компаниясының Эвита брендімен ұсынылған. Эвита, кухня твоей мечты. Овен, любовь может ворваться в вашу жизнь и круто изменить ее. Вашим избранником может стать человек, который во всем отличается от вас. Вы должны отдавать себе отчет в том, чего вы хотите от любимого человека. Поступайте соответственно своим установкам. Телец. Болезнь этого дня зависит от морального климата, в котором вы живете. Она может быть затяжной, но, дойдя до своего пика, медленно спадает. Ускорять процесс лечения не стоит. Система лечения должна быть очень строгой, и ее нельзя менять так же, как и врача. В этом залог выздоровления. Близнецы. Сегодня многие близнецы в качестве влюбленного будут слепы в своей преданности, сентиментальными и нежными, но часто неоригинальными и даже скучными. Вам нужно раскрепоститься, тем более, что лето этому способствует. Рак. День символизирует флегматичность, спокойствие, устойчивость эмоционального мира, уязвимое горло и эндокринная система. Не рекомендуются операции на шее и горле. Нельзя голодать. Лев. День символизирует снижение энергетики, ослабление иммунитета и внимания. Нежелательно отправляться в далекие путешествия с переменой климата и пищи. Будьте внимательны на улице, берегите себя. Дева. Возможны приятные и полезные знакомства. Оказаться в центре всеобщего внимания – вот чего хочется честолюбивым девам. Если такая возможность предоставится, вы сможете проявить себя в работе и удостоитесь похвалы начальства. Весы. Этот день нельзя назвать фатальным, скорее это день испытаний. Весы пройдут через препятствия, испытания, соблазны и жесткий выбор. Вы отступаете от задуманного, совершите смелый поступок, и вам покорятся все вершины. Скорпион. Скорпионы могут прочувствовать давление, исходящее от управляющих органов. Успех возможен только на базе прошлых достижений. Вам нужно постараться изо всех сил поднять себя в глазах общества и коллектива, в котором вы работаете. Стрелец. Не исключено, что возлюбленные Стрельцов будут в них слегка разочарованы. На самом деле сердце Стрельца заполнено ценными бумагами, деньгами партнеров и завещаниями родственников. Лучше не принимать кардинальные решения. Разводиться, переезжать, увольняться с работы. Проверьте свои решения временем.
Козерог, вы можете получить прибыль, перед вами расширятся горизонты, появятся новые планы и возможности. Сохраняйте работу, даже самую надоевшую, любыми способами. Водолей. Звезды предоставят водолеям возможности прыгнуть в гору по всем жизненным направлениям. В этом поможет их творческие отношения к любому делу. При выборе своей карьеры первым делом обратите внимание на ту область, в которой вы сможете реализовать свои возможности. Это должна быть интересная творческая работа. Рыбы. Вероятны проблемы в семье, бытовые неурядицы, поломки и аварии. Это негативно скажется на работоспособности рыб. Несмотря на занятость на работе, постарайтесь позаботиться о доме и о родных. Құрметті көрермен, ал біз келесі айдарымызда роликті конки туралы айтатын боламыз. Роликті конки ол... Карапаем ботинки секілді. Да, роликовые коньки еще используются как спортивный инвентарь для занятия фитнесом и для активного отдыха. Роликті коньки был 2-5 данаға дейінгі арнайы доңғалақтары бекілген тегіз жол үстінде сырғанауға арналған аяқ кейім. Оны балалар көңіл көтері белсенді өмір сүруге сонымен қоса фитнес және спортпен жығылдануға арналған спорттық құрал ретінде қолданады. Роликті конькимен сырғана 18-ші ғасырда пайда болған. Әсіресе 20-ші ғасырдың 30-ші жылдарында онымен көп адамдар әуестенген. Ер адамдар 100 метрден 8 километрге дейінгі арақашықтықта жарысқан. Роликті конькилермен мәнерлеп сырғанаудан әлем чемпионы еркін бағдарлама бойынша 1947 жылы өткізілген және 4-5 минутқа созылған. Мұнда жарыс жекелей және жұптасып өнер көрсету және спорттық биден өткен. Роликті конькилер халықаралық бірлестігі 1924 жылы Швейцарияда құрылған. Ал роликті конькидің өзі келесі бөліктерден тұрады. Ішкі бөлігі жұмсақ етік, яғни аяқты сол етіктің ішіне бекітеді. Аяқ киім роликті конькидің негізгі бөлігі, ол рамкаға бекітілген. Манжеттер немесе каф жиенің тірегі және білектің бекітілуі. Ол жартылай шеңбер пішінді және аяқ киімге бекітілген болады. Әдетте пластиктен немесе көміртек талшықтарынан жасалады. Шелек кафтың бөлігі, манжетті бекіту үшін қолданылатын тістері бар пластикалық белбеулер. Белдік аяқ киімге бекітілген және өкшені бекітетін белдік. Әдетте велкродан жасалады, көбінесе шелек түрінде болады. Доңғалақтар әртүрлі қаттылықтағы полиуретанды дөңгелектер. Арзан немесе балалар роликтерінен пластикалық дөңгелектерді табуға болады. Роликтерде пневматикалық дөңгелектер орнатылған. Атап өткен бөліктерден бөлек роликті конькидің өзінің бірнеше түрі бар. Оны сапалы түрде таңдап, ұзақ қызмет ету үшін алғыңыз келсе, кеңесші маманның көмегіне жүгінген жөн. Ал біз одан әрмен жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта халықаралық республикалық байқаулардың жеңімпазы, жүлдегері, дәстүрлі әнші Нұралы Нұрболатұлы. Нұралы, арайлы таң бағдарламасына қош келдіңіз. Таңғы көңіл-күйіңіз қалай? Таң көңілі күшті, бәрі керемет. Ендеше дәл осындай нотамен сұхбатымызды бастап кетсек, ең алдымен өзіңіз туралы бір қысқаша айтып өтсеңіз. Мен Батыс Қазақстан облысы Қазталов ауданы Ақпатер ауылында дүниеге келдім. Қазіргі таңда Құрманғазы атындағы САС колледжінің дәстүрлі ән бөлімін бітіріп, диплом алдым. Қазір Қазақ ұлттық консерваториясына Алматы қаласына тапсырып келдім. Нұралы, расскажите, пожалуйста, с чего начиналось ваше творчество? Жалпы, өнерге деген қызығушылығым кішкентай кезімнен ағаларымды көріп, жалпы отбасында анамды әкемде әнге жақын адамдар. Отбасы мүшелері де дәстүрлі әнмен айналысады, иә? А почему вот именно вы выбрали именно народное направление? Өзіме домбыра жақын болды кішкентай кезімнен. Сегодня говорят, что народная музыка не современна, то есть слушателей именно этого направления музыки мало. Как вы относитесь к этому мнению? Что вы думаете об этом? Жалпы қазір бұрынға қарағанда дәстүрлі әніміз енді жоғарыға сұранысқа ие болып келатқан сияқты бұрынғы кезге қарағанда. Ал дәстүрлі әншілердің ішінен өзіңіз бір тұтатын, үлгі тұтатын тұлғалар бар ма? Өзім осыға Құрманғазы атындағы САС колледжінде оқығанда дәстүрлі әнде Исламғалиев Армат Жұбайұлында оқыдым. Сол кісіні айта аламын. Өте мықты ұстаз, көптеген білім алдым. Неше жастан бастап жалпы осы әншілікпен айналыса бастадыңыз, дәстүрлі әншімен? Мектеп кезінде үйірмеде терме сыныбында қатыстым. Ол кезде Ғайнеденов Жәнібек Рашиденұлынан дәріс алдым.
Ал жарыстарға қатыстыңыз ба? Кішкентай кезіңізде? Кішкентай кезімнен, иә, вокалдан Балдәурен конкурстарына, дельфийлік ойындарына қатыстым дәстүрлінен. Сізді таныстырғанда айтып кеттік, халықаралық, республикалық сайыстардың жеңімпазы, жүлдегері дедік. Сол туралы бір толығырақ айтып өтсеңіз. Жалпы жарыстарым осы облыстық Оралдан басталды. Дельфийлі ойынан онымен бас жүлде алып, Көкшетау қаласына жолдама алдым. Одан кейін Павлодар қаласына көптеген конкурстарға қатыстым. Білуімше, дәстүрлі әншілікте аумақтарға, Қазақстан аумақтарына байланысты мектептерге бөлінеді, иә? Батыс мектебі, Арқа деп, Жетісу мектебі. Сіз жалпы өзіңіздің жаныңызға жақын қай мектеп, қай бағыт? Әрине, батыс мектебінде. А олар бір-бірлерімен қалай айырмашылық бар ма? Қалай ерекшеленеді? Сипаттап өтсеңіз әр мектепті. Жалпы бізде батыста ән айтқанда Төкпеді өте керемет жеткізет, арқа жақтың өзінің стильдері бар. Нұралы, біздің студиямызға қазақтың қара домбырасын алып келіпсіз, оны жайдан жай алып келмеген шығарсыз, енді қонақ кәде сұраймыз. Жемене Бораштың әні дауылымпазды орындап берейін, қабылдаңыздар. Дауысы зор боладың ай дауылымпаздың қонарға көлі қайдың ай қоңыр қаздың аққудың әлпештеген ай ару едің қай жерге қонайын деп ай Қанат жаздың ай, ай, қанат жаздың ай, ау. Ойылда қайнар жем жайлап, сал сері едім мен бойдақ. Келемін сылқым сен ойлап, шық шалдымнан бұралып, сылдырға ғып шашпауың. Әй, сәулес ай, сырған күн дойнап ай. Кеш болсаң кетіресің ай тағатымдау, ән салдым қағайыр бау, қара түндау. Талпынан тыным таппай ай жанғалы қатай, қаққылап саған қарайым. Ай, қанатымдың ай, ой, қанатымдың ай, ау. Ойылда қайнар жем жайлап, сал сері едім мен бойдақ. Келемін сылқым сен ойлап, шық шалдымнан бұралып, сылдырға ғып шашпауың. Әй, сәулес ай, сырған күн дойнап ай. Керемет. Дауысыңыз өте керемет екен, нағыз дәстүрлі әнші екенсіз. Нұралы, студиямызға келіп, өз өнеріңізбен бізді тамсандырғаныңыз үшін көп үлкен алғыс айтамыз. Құрметті телекөрермендеріміз де сіздің өнеріңізге тәнті болды дегенге сенімдіміз. Сондықтан таңғы тілегіңізді білдірсеңіз. Жалпы барша қазақ еліне амандық тілеймін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Дәстүрлі әніміз әрқашан биіктен көріне берсін деген тілегім бар. Әуімен айтқаныңыз келді. Айдана, келесі айдар менің ең сүйікті айдарларының бірі. Ол қандай айдар екен, тауып көрші? Насколько я знаю, твои любимые рубрики – это «Блиц-опрос» и, конечно же, «Гурмания». Но на этот раз следующий сюжет будет о «Блиц-опросах». Я дұрыс айтасың, ендіше назарларыңыз келесі бейнеузікте. Да, смотрю сериалы в основном в интернете. Российские, именно российские, потому что американщина мне как бы не по душе. Нет, не смотрю. Нет, не смотрю. Миллиарды. Миллиардер жай. Бұл бі әліксейлері сол жәрдің. Қай жақтың кемесі? Америка. Смотрю, но я смотрю американский сериал.
Ну так не особо, но смотрю по ТНТ. Казалось бы, что войны остались в прошлом многими десятилетиями назад, но оказывается, их отголоски есть и по сей день. Осыдан 75 жыл бұрын нацистар Гүлібар құмыраны ұрлап әкеткен болатын. Ал ол құмыра өз кезегінде бүгінгі таңда Италияға қайтып оралды. Долгое время на этом месте в зале Флорентийской галереи Уффици висела табличка со словом «Украдено» на трех языках. Картина голландского художника Яна ван Хюйсума «Ваза с цветами», похищенная немецкими солдатами 75 лет назад, вернулась в Италию. Полотно передал лично министр иностранных дел Германии во время церемонии в Палаццо Пити. Работа голландского мастера начала 18 века хранилась в Палаццо Пити с 1824 года. В начале Второй мировой войны музей эвакуировали в Поджо-Акьяно. Оттуда в 1943-м унтер-офицер немецкой армии украл натюрморт и подарил его своей супруге. А местонахождение холста стало известно в 90-х, когда потомки солдата попытались его продать. Возвращение картины «Ваза с цветами» усилиями властей Германии их итальянские коллеги назвали победой культурной дипломатии. Дорогие друзья, если вы хотите поздравить своих близких и родных с днем рождения или же просто передать теплые слова жителям нашего города, то звоните по номеру 933-433 или же обращайтесь по адресу Петровского, 103. Я, құрметті көрермен, жақын жуық тұшараңдарыңызды құттықтап, бір қуантып қойуға ұмытпаңыздар. Осымен арайлы таң бағдарламасына берілген уақыт өз мәресіне жетті. Сіздердің күндеріңізге тек қана сәттілік тілеймін. А мне остается добавить, что самый хороший день начинается прямо сейчас. Поэтому оставайтесь с нами, друзья. Впереди вас ждет музыкальная открытка. Спонсор программы – компания «Промебель». Мебель для вашего комфорта.